Баршаңызға сәлем достар, менің арнама, менің жаңа сабағыма қош келдіңіздер. Бүгінгі грамматикалық тақырып бізде реттік сан есім. Реттік деген, рет деген это порядок, то есть порядковые числительные. Реттік сан есімдер заттың саналу ретін, орнын, тәртібін білдіріп, нешінші, қаншасыншы деген сұрақтарға жауап береді. То есть порядковые числительные указывают на порядок следования предметов при счете и отвечают на вопросы нешінші, қаншасыншы, то есть какой, который по счету. Жасалу жолы енді способ образования. У нас есть, например, числительные сан есім. Сан есімге ыншы, інші, нышы, ніші қосымшаларын жалғаймыз. То есть добавляем к числительным аффиксы інші, інші, нышы, ніші. Бір, бірінші, первый, екі, екінші, алты, алтыншы, жеті, жетінші. Мысалы, қабат, это этаж, жетінші қабат. Мысалдар, Султан үшінші курстың студенті. Султан, студент третьего курса. Мен жетінші қабатта тұрамын. Я живу на 7-м этаже. Мен жетінші қабатта тұрамын. Например, в очереди я первый, мен біріншімін. Я второй, мен екіншімін. Өте жақсы. Есептік сан есімдерден реттік сан есімдер жасаңыз. Енді бізде түсінікті болу үшін практикум бөлімі, достар. Образуйте из есептік сан есім, количественных числительных, реттік сан есім, порядковые числительные. Мысалы, он, оныншы. Если последний слог твердый, мы добавляем твердое окончание, мягкий, добавляем мягкие окончания. Екі, екінші, жүз, қалай болады? Жүзінші. Елу үш, елу үшінші. 17, 17-ші. Если это сложные, например, числительные, да, состоит из нескольких цифр, то аффиксы добавляем последнему числительному цифру. То есть, мысалы, қараңыз, 10, второй цифр 7, 17. Это 17, 17-ші, 17-й, 40, 40-шы, 60, 62, 62-ші, 36, орындаңыздар, 23, 88, 116. Өте жақсы, достар. Енді келесі екінші тапсырма. Өлең жолдарынан сан есімдерді табыңыздар. Найдите из стихотворных строках имена числительные. Вот здесь сын есім деген, но здесь сан есім. Мен оқимын, сіздер мұқият тыңдаңыздар. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы отал менен. Үшінші, мәтіннен есептік және реттік сан есімдерді табыңыздар. Найдите в тексте количественные и порядковые числительные. Қазір мен оқимын, сіздер мұқият тыңдаңыздар. Атақты қызылшашы Анна Ганоненко қызылшаның әр гектарынан 2000 центнер өнім алды. Қызылшашы, атақты қызылшашы. Свекольных, знаменитый свекольник, который ухаживает за свеклами.
Басқалар сол ауданның, сол облыстың қызылшалары гектар түсімін 180-нен 200 центнермен шектеген еді. Шәкен Айманов ағаның атын мен 13-14 жасымда естідім. Әміре аға бүкіл дүниежүзілік жарыста қазақтың халық әндерін айтып, 1925 жылы Парижде 2-ші бәйге алған. Теңдесі жоқ әнші, талантты әртіс болған. Амангелдіге оқ тию эпизодын Өмірзақов 22 рет қайталап, шауып келе жатқан аттан 22 рет шын құлап, тек 23-ші дубльде ғана киноға түскенін жазды газеттер. Соған сүйсіндік дейді. Өте жақсы, достар, бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз болса, жазыңыздар. Пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды. Сау болыңыздар.